Kazak'tın müzikal aspaptarı ğasırlar boyu ırpaqtan ırpaqqa mura bolıp kele jatırgan asıl kazına. Her müzikal aspaptın özine tän äwezdiligi, sazdılığı, orındaushılık dästürü bar. Dala danalığı xabarının bul şığarılımı folklorlık aspaptar jayında bolmaq. Abay tuğandan dünya esigin aşa dölen ölenmen jer koynana kirer deyinindey. Akın bu öleninde adam ömürü ölenmen önermen özektes eken mengzey. Al sol ölende adam jüregine jetkizude muzikalık aspaptardın sonun içinde kazaktın folklorlık aspaptarının manzı erekşe. Kazaktın ulttuk aspaptarı dıbıs erekşeligine qaray şekti şertpeli ürmeli Ormal de bölünet. Onu en alımın zerttevşi etnograf Bulat Sarbay kazma jumıstarı kezinde tapkan. Onu oğan ekinci ömür selağın sol kisi vaysaq bolat. Köp degen aspaptardı sol kazma jumıstarı kezinde taup onu ömürge kelip aspat jasaytındarla yolgıp jasap onu otırır sazı orkestrine engizip ikinci ömür selağın sol kısı. Jalpı endi osı folklorlık aspaptarga bular kalay jogalıp ketti degenge keletin bolsaq jalpı kazak tarihinde öte ağır kezeңдер köp boldı. Koy üstüne bozторгай ялаган замандар өте сирек болду. Сондуктан жоогерчилик заманда көп деген мына асаптар жоголуп кеткен. Кийин осы казба жумуштары жасалып, аны жагадай кайтадан өмүргө келди. Жана де тагы бир мына биздин кулгобуз домбыра асаптары аларга да өте осы казиргі заманга дейін келуүнүн бирден бир себепкер Ахмет Жұбанов болатын. Ол кісі аспаптарды әлемдік деңгейге шығаруға барынша жұмыстанды. Бір стандарт қылуға тырысты аспаптарды. Батыста 12 перне болса, батыстың өзінде бөлінетін. Мына шығыс орталық Қазақстандарда шертпеде аз болатын перне саны. Өзіне ыңғайлылық жасалады. Соны 19 перне алып, бір стандартқа келтірді. Және де оркестр құрып, мына қылғымыз аспабы оқу бағдарламасын жасап, консерватория құрып, соны әрі қарай дамуына өте көп үлес қосқан осы Ахмет Қуаныш Жұбанов болатын. Қазақ халқы түрлі фольклорлық аспаптарға бай халық. Сондықтан да елімізде көптеген фольклорлық аспаптардың түрлері бар. Олардың шығу тарихы күнделікті өмірде қолданылған заттармен және төрт түлік малмен тығыз байланысты. Атырау облысы тарихи өлкетану музейінің ғылыми қорында жинақталған 200-ден астам саз аспаптарының коллекцияларының бірқатар түрлерінен өлке мәдениеті және әдебиеті залының экспозициясында 62 данасы қойылды. Олардың ішінде саз аспаптардың түрлерінен жетіген, дабыл, домбыралар, асатаяқ, дауылпаз, тұяқтас, тастауық, шертер, саз сырнай және қамыс пен қауырсын сырнайлары. Қазақтың ұлтты саз аспаптарының өткені, бүгіні және келешегі. Бұл бізге ата-бабамыздан қалған рухани бай мұрамыз болып саналады. Thank you.
Қазақ халқының төл өнері жайлы сөз қозғағанда, ең алдымен домбыра еске түседі. Домбыра қазақ халқының асыл қазынасы. Қос ішекті қара домбыраның өнінде ұлы даланың тамыры, тарихы мен сан ғасырлық шежіресі бар. Оның салт-санасы, мәдениеті мен тұрмысы домбырамен астасқан. Қазақ ежелден қуаныш пен қайғыны, жақсылық пен жамандықты қара домбыраның үнімен жеткізген. Айын домбыра айтатын болсақ, бұл домбыра қазақтың ертеден бері көнеден бері келе жатқан ұлттық музыка аспабы. Қазақ бұнымен өзінің айтқысы келген ойында, мұңында, қуанышында барлығын осы домбыра арқылы жеткізген. Енді домбыра айтатын болсақ, шекті аспап, шетпел аспап, домбырадағы күйлер, төкпе күйлер және шетпе күйлер деп екі топқа бөлеміз. Төкпе күйлер әрине біздің өзіміздің батыс өңірде көбірек тараған, шетпе күйлер мына арқа жағында қарай. Енді бұрын домбыраны көбіне әндерді сүйемелдеуге, жыр айтуға сондай мақсатқа көбірек пайдаланса, қазіргі таңда бұл домбыраны жеке өзін күй ретінде жеке шығарма ойнауға немесе жаңағыдай ансамбльдерге бірге әртүрлі шетелдік композиторлардың классикалық шығармаларды күйлерді деп орындауға кеңінен пайдаланып жүр. Бұл домбыраның да әр өңірге байланысты бір ерекшеліктері бар. Мысалға біздің батыс домбыраларда пішіні осындай болып келеді. Өздеріңіз күнделікті көріп жүрген көзге үйреншікті. Ал бұл жаңа батыстық үлгідегі домбыра, батыстың күйлерін көріп ойнауға негізделген шетпе күйге көбінен қалақ домбыра деген домбыра бар. Пішіні сәл бұдан кішкентайлау болады. Бұнда сопақ болмайды, сәл кішкене төртпішілі болып келеді. Сол қалақ домбырамен мына арқа жақтарында көбірек сол домбырамен ойнайды. Шетпе күйлерді, жаңа өздерінің арқаның әндерін айырмашылығы сонда екі домбыраның. Жетіген жасалуы да, ойналу әдіс тәсілде өте күрделі аспап. Ертеректе ел арасында сақталған көне жетігеннің шегі аттың қылынан тағылып, киектің орнына асықтар пайдаланатын болған. Аспаптың құлақ күйі осы асықтарды әрлі-берлі жылжыту арқылы келтірілген. Ішек сандары жетеу болғандықтан аспап жетіген аталған. Бұл жетіген аспабы қазақтың көне көп шекті ұлттық аспабы. Негізінде жасалуы да ойнау әдісі де өте күрделі аспап. Көлемі ұзын, жәшік тектес болып келеді. Бұрынғы жетіген аспаптарында шектер аттың қылынан тағылып, тектің орнына асықтар орнатылған. Зерттеліп келе ондағы шек саны көбеюде. Сонымен қатар жетігеннің бетінде үн шығаратын ойықтар орналасқан. Аспаптық фольклорлық музыкамызда ерекше орын алатын бұл аспап 1970 жылдан бері Талғат Сарыбаев, Еділ Құсайынов, Мереке секілді көптеген музыканттардың арқасында бізге жетті. Жетіген аспабымен түрлі халық әндерін, қазақтың күйлерін сонымен қатар қазіргі таңда заманауи әндерде ойнауға болады. Жетіген аспабы жайында халық арасында кең таралған аңыз бар. Ертеде бір ауылда тұратын қарияның жеті ұлы болыпты. Бір жылы қатты жұт болып, адамдар тамақсыз аштыққа тап болады. Сөйтіп, қарияның да басына қайғы төнеді. Аштықтан үлкен ұлы қания өлгеннен кейін, қария кепкен ағаштың бөлігін алып, оған шек салып, тиек қойып, қарағым күйін орындайды. Төралым деген екінші ұлы өлгеннен кейін, екінші шек тартып, қанат сынар деген күй шығарды. Үшінші ұлы Жайкелдіге ол құмарым күйін, төртінші ұлы Бекенге от сөнер, бесінші ұлы Хауасқа бақыт көшті, Жүлзарға күн тұтылуы атты күй шығарды. Ең кіші ұлы қиястан айырылған қария жетінші шекті тартып, жеті баламнан айырылып құса болдым атты күйін орындайды. Аспаптан қайғыға толы көп дыбысты ала отырып, орындаушы әр түрлі әуен арқылы өзінің балаларының бейнелерін көрсетеді. Бұл шығарылған әуендер мұнан әрі дамытылып, аспапты орындаудағы күй пьеса түрінде бізге жетігеннің жетеуі деген жалпатпен жеткен.
кеңінен тараған аспаптың бірі шертер. Ескі деректерге қарағанда, шертердің құрылысы мен формасы негізінен домбыраға ұқсас болған. Мойны қысқа, қылышек тағылған, үлкендігі қобыздай болған. Қырғыздың комузы секілді шертер де пернесіз болған. Кей деректерде бұл аспапты жалпы қобыздан да, домбырадан да, жалпы арық атасы деп келеткен. Шертер аспабының ерекшеліктері домбыраға қарағанда, яғни домбырада екшек болса, бұл шертер аспабында үш шектен тұрады. Және де кезінде бұл шертер аспабына, яғни қыл қобыздағыдай, бұл шертерге де қыл тағылған екен. Бірақ қазіргі заман талабына сай, нейлон деген шек, қазіргі заман талабына сай, мойны, басы дегенде үш шектен тұрады, яғни үш құлағы, кеудесі. Тағы бір ерекшелігі, домбырада осы бет қақпағы түгелдей ағашпен жабылады ғой. Бұл шертер аспабында жартысы ағаш және жартысы ешкінің терісінен қапталады екен. Сонысына сай ол қоңыр дыбысты шертердің өзінің тембрін ерекшелігін береді. Және де дыбысы ойықтары, түймелері, тиегі дегендей жалпы шертердің құрылымы осындай. Жалпы шертер аспабында медиаторды пайдаланамыз. Және де екінші тәсіл ол көбіне шертпе, яғни күй ойнаған кезде шертіп ойнаймыз. Сол себепті бұл шертер деп аталады. Бұрауына келетін болсақ, милляры және де үстіңгі шекті ре шегіне түсіру арқылы ре, ля, ре деп те екі бұрауда келтіріп ойнайды. Яғни бұл күй ойнаған кезде көбіне үстіңгің ре шегіне реге келтіріп қоямыз үстін. Сол себепті, яғни реге келтіретін себебіміз сол бурдон дейтін бар, музыкалық тілмен айтқан кезде. Сол бурдон дыбысты беріп тұру үшін үстіңгі шекті ре шегіне реге түріп қоямыз. Сол себепті бурдон арқылы күй ойнаймыз шертерде. Сол сияқты жалпы шертер көбіне көп қазақтың ежелгі күйлері көп ойналады, жалпы шетелдің де шығармалары ойналады, бірақ бұлмен күйлерді көбірек ойнаған әдемірек естіледі шертер аспабында. Қазақтың үрмелі музыкалық аспабының бірі сыбызғы. Сыбызғы үрмелі аспаптардың көне түріне жатады. Тарихи деректерде сыбызғының 17-ші және 19-ші ғасырларда Қазақ даласында кең тарағаны туралы айтылады. Мына кезінде қойшылар қолданған аңыздарға байланысты, аңыздарға сүйенсек, сыбызғы аспабы негізінен ағаштан және де қурайдан және де мыстандар жасалған түрлері кездескен. Қазақта кенже қалған аспаптардың қатарына жатады. Көп дамымай келе жатқан біз осыны ансамблімізде қолданып халыққа насихаттап келе жатырмыз. Негізінен сыбызғы актының диапазоны бір октава жарым, екі октава көлемінде тұрады. До сыбызғысы, ля сыбызғысы, соль, фа сыбызғылары кездеседі. Біз осы сыбызғылардың барлығын дерлік ансамблімізде қолданамыз. Дыбысы табиғаттың құбылыстарына ұқсас келеді. Желдің үніне қоңыр үн береді негізгі. Дыбысы былай шығады, ойнап беріп көрейін. Құбылыстарына ұқсас келеді.
аспаптарының ішінде өзіндік орны бар сасырнай аспабы. Қазақтың үрмелі музыкалық аспабы сасырнай халық үшін ең сүйікті аспаптардың бірі болып саналады. Сасырнай аспабы негізінен саздан жасалады. Бұның тарихы өте көне, қазба деректерде 1970 жылы Отырарда табылған алғаш Болат Сарбаев зерттеуші ағамыз тауып осыны дамытып бізге ұсынды. Бұл классикалық сасырнай деп аталады. Бұның түрлері көп, үскірік дейміз, яғни үлкен көлем үлкен болады бас. Және де бұдан кішкене үскірік деп аталады, дауысы өте жоғары шығады, ащы шығады. Шаңғобыз темірден немесе күмістен жасалған сүйір тілшесі бар көне музыкалық аспап. Шаңғобыз басқа атаулармен көптеген халықтарда кездеседі. Бұл аспапты тарихы өте тереңде жатыр. Тек қана біздің қазақта ғана емес, көрші түріктектес халықтар және де еуропалық халықтарда да кездеседі. Еуропалық халықтарда варган деп атаса, қырғыздар темір қобыз дейді, біздер шаңқобыз деп атаймыз. Негізінен материалы темірден және де алюминиядан да жасалады. Және де бұл шаңқобыздың ағаштан жасалатын түрлері де кездеседі. Бұл дыбыс шығару құрылысы көмеймен келтіріледі. Бұдан әртүрлі эффектті де беруге болады. Қазақ тілінде дауысты және дауысыз деген болады ғой. Сол сияқты бізде музыкада тұрақты және тұрақсыз деген дыбыстар болады. Осы шаңқобызбен және тұрақты және тұрақсыз дыбыстарды алу арқылы ноталар шығарамыз. Осындай аспап қазақтың керемет-керемет аспаптарын Сармат ансамбілінде осылай насихаттап келе жатырмыз. Тұтасымен саздан жасалған үрмелі археологиялық көне аспаптың бірі құс сайрауық. Өткен ғасырдың соңында Түркістан қаласының ашылып қалған ежелгі қоныс орнынан кездейсоқ табылған бұл аспап көне түрік дәуіріне 7-8 ғасырларда жатады. Қазіргі кезде зерттеу бойынша дыбыс ауқымы, лебіз жүйесі, ойналу тәсілі, сипаты, заты анықталды. Қазақтың тағы бір аспабы бұл құс сайрауық деп аталады. Бұл аспап бұның ішіне суды өзінің бір белгіленген мөлшерде құю арқылы торғайлардың, бос торғайлардың дыбысын салса болады. Осындай дыбыстар беріп, ансамбльде шығармаларымызды қолданамыз. Қазақтың табиғи, барынша қазағымыздың табиғи үндерін, табиғаттың дыбыстарын, құстардың, аңдардың дауыстарын салу арқылы өзіміздің өнерімізді осылай халқымызға насихаттап жатқан жайымыз бар. Екі ішекті ыспалы музыкалық аспаптың тағы да бір түрі қылқобыз. Жалпы ұлттық аспаптардың ішінде қобыз үнге бай, киелі, қасиетті деп танылады. Қылқобыз аспабы сол қазақтың ең көне аспабы. 9-10 ғасырларда пайда болған. Қазіргі біз скрипка деп айтып жүрміз ғой. Тіпті сол скрипканың ажағында скрипка бізде 15-ші ғасырда пайда болған болатын болса, бұл қылқобыз 9-10 ғасырда пайда болған. Және бұл қылқобыздың өзге жеткізгенін де айтамыз. Атасы Қорқыт ата деп айтамыз. Ол бүкіл түркі тілдес халықтарға осы қылқобыз аспабын жеткізген. Ерекшелігін айтатын болсақ, ағаштан жасалынады және бұның шегі және сықышы жылқының қылынан жасалынады. Оның ерекшелігі сол, және сол себепті оны қылқобыз деп айталады. Адамдар әртүрлі, мысалы, адамның дауысына ұқсатады. Кейбір адамдар бір құстардың дауысына, бір ащы, мұңды, зарлы дыбыстарға, әртүрлі дыбыстарға ұқсатады. Және бұл қылқобыз аспабымен табиғаттағы, мысалы, кейбір жануарлардың, кейбір, мысалы, желдің дауысы сияқты әртүрлі дыбыстарды шығаруға болады. Мен сіздерге қазір қасқырдың дауысын мысалы көрсетейін. Осындай мысалы желдің дауысы деп алатын болсақ,
осындай табиғатта құбылыстарды әртүрлі әсемдеу арқылы салуға болады. Құл қобыз аспабының жаңа бір үлкен түрі бар, ол нар қобыз деп аталады. Ол кішкене виолончельге еуропалық инструмент, соған жақсы келеді. Әлі күнге дейін сол 9-10 ғасырда қалай пайда болды, дәл сол күйінде күні бүгінге дейін бізге осылай сақталып келген. Халқымыздың дәстүрлі музыкалық аспаптарын саралағанда ең әуелі олардың дыбыстық ерекшелігі мен жасалу заты басты назарға алынады. Әрбір аспаптың дыбыстық ерекшелігі олардың белгілі бір ортадағы қызметі мен қолданыстың өлшемі болса, жасалу заты сол аспап атауының айқындаушы болып саналады. Ұлттық аспаптарымызға тіпті шетелдіктер де таңдай қағады. Олардың қазақ өнерін бағалауы да ерекше. Талай жерде өнер көрсеттік. Осы қазақтың қара домбырасымен және басқа да аспаптармен өнер көрсеткен болатынбыз. Қабылдаулары өте керемет. Оларға жаңа да айтады ғой. Тың мәдениет, тың музыкалық өнер алып келіп отырғанымыз. Және де олар сондай бір екі шек домбыра болатын болса, қылғобызда да екі шек, састырнайдың диапазоны бірақ октава. Содан мынандай үлкен музыка шығару, олар соған таң қалады да. Осындай диапазоны аз, мысалы скрипкамен салыстыратын болсақ, едәуір аз, дыбысы да аз. Оркестрмен анандай музыка жазу үлкен өнер деп қабылдайды олар. Тарихы бар фольклорлық аспаптар халқымыздың мол мәдени мұрасы. Уақыт шаңына көміліп қалған аспаптарда ойнау тарихын қайта жаңғырту, мәдени мұрамызды жаңғыртумен бірге асыл қазынамызды сақтай жүрейік.